Bismillahirrahmanirrahim. Asa kan kurayrık şemirim de Allah anlatmayın bastayın. Tan namazında zikir diye kurunuz. Bir iş kurgun kurunuz ki. Kup kik de kurunuz dedi. Kil gününde bitpek dala dedi. Bitpek dala da kiktir jıl 12 ay. Sonunda ömür sürüttü de kulçuklar payda buladı. Osunda kilgin akbaratta. Содан кийин көрсөткөн көрүнүштү теңир көрсөтөдү, Каспий теңизи деп келди. Каспий теңизи тартылат деген өңгөлдү. Балкаш көлүн көрсөттү. Балкаш көлдө тартылат деген өңгөлдү. Содан кийин көрсөткөнү Арал теңизи. Арал теңизинде суу көздөрү пайда болуп Арал толот деген өңгөлдү. Осындай акпарат. Бисмилляхирахманирахим. Абай атадан кемеңгери қазақтың атанып, халықтың мұң мұқтажын жырлап, дуалы сөзбен тоқтатып, даудамайын арадан шыққан шешіп, елге қызмет қылып, сауап жиып өткен Абай ата қолдауын салды баршаға. Қазақ қалпына еніп, кейпін сомдап кешегі ата менен ананың аққаймағы қазақтың салты менен дәстүрін жаңғыртып жатқан аталы жолдың алдынан туар ақ күні. Қазақ олам десең, пендесі ошағын тіктеп өзінің ырымын жасап көненің төрінеліп түс киізбен домбырасын аруағын оралтып ұстанып өтсе дәстүрін жемісін берер кез болар. Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп әр адам қолының ұшын беріп ниет салса қазағын тіктеліп салты бір оралар. Тер сағымнан аулақ салып ойын санасын ашса ерлері жақсылық түсер жолына өз аруағы жетелер. Ер адамдарға қауіп тұр, алдағы бір күндерде садақа салып бас амандығына тілеп өтсе жақсылық бір Алладан. Өмірге кеміс кемтар бала көп келер, жүйке тамыр байланып зардап шегіп аналар қиналатын кез болар деген ақпарат алынды. Рахман Рахим, бір Алламның ризашылығымен күлтегін ата белгісімен алынды. Бүгінгі зікірде тыныш жолына дем жүрді. Тұмсық ішіндегі екі тесіктің түбінде дірілге ұқсас ем пайда болды. Біртіндеп ол діріл тамаққа, мына гланды дейміз ғой, тамаққа берілді. Жөтелткен жоқ, тек діріл болды. Көздің түп жағында ішкі қуысында да осындай өзгеріс байқалғанын сездім. Жауырын түсім қыза бастады. Жеті ата аруағы қолдауын берді деді. Көрініс болды. Сатылы сандық, екеу үшеуі, оюлы сап-сары өңі, оюлы сарғыш, үлкен кіші, кіші бірінің үстінде бірі жиылып тұрды. Асықпа күнім, уақыты келер деді. Ел тазаруда. Елге тірек болар азаматтар іріктелуге жақын, жұртқа таныс болмаса да ішкі дүниелер қазақ деп соғар. Ішкі дүниелері қазақ деп соғар. Ұлт боп ұйысуға жұмылып кірісер деді. Тереңділікті тереңнен таниды. Атқа сам қамшы салдырмас, шоу асаулары да жоқ емес деді. Желкілдеп өскен жас құрақ желменен өсер кезінде кең пейілдік танытса жұпары болар түбінде. Астаналықтар шегінбесін деді. Есті қыздарыма жеңілдік салынды. Суда, жерде сендердің қорғаушыларың бірі тазалап өтсе, бірі қуат қосар, деді. Домалақ нұр көрінді. Ортасынан, тура ортасынан нұр бөлінді. Кие ұғымы, тамыр тереңде жатқан ұғым, жұбы бар, деді. Мысты басқан қаралық келмеске кетті. Тұсау шешілді, ел тынысы кеңейді, бетперде ашылды, деді. Білекті бірді, білімді мыңды жығатын кез, кезек күттірмейтін мәселе бар. Екі көз көрінді бір кезде. Тау басында, тау алдында төбесі жатық, шетен сияқты ашық жер болды да, ішінде ағаштар, кескен ағаштар қайда жиіп қояды қой, сол сияқты дөңгелек, дөңгелек, дөңгелек ағаш жиылып тұрды. Бір кезде ол бу сияқты, қар басқан сияқты болып бір бұлыңғыр бұлт сияқты болып кетті де, ол бүйтіп ұша бастады.
ұшып таптаза боп қалды. Ел тынысы кеңейді. Бетперде ашылуда деген үн келді. Шашы жұқа иығына түскен орыс жігіті ескекті қайықпен біздің елге қарай жүзіп келеді. Әлденені жеткізуге асығып келе жатқандай көрініс болды. Ағыл белгісімен алынған ақпарат. Таза ыдысқа тазартылған су құйсаң, қанша қайнатсаң да қақ тұрмайды. Сен де сондай таза бол. Сүйкімді болам деп сызылма, қайсар болам деп қатыгез болма, озып шығам деп алдыңды таптама, езіліп артта қалма, әр істің ортасын біл, екі арасын айыра біл. Бисмиллахиррахманиррахим, таң зікірдегі ақпараттар. Аспанда ақ киім киген ата қарап тұрды. Жерде тазы ит, қоян, тыйындар ары-бері жүгіріп жүрді. Жер анаға сызат түспесін, қастерлей біліндер. Екі қанжар көрінді. Дауылпазды даурықтырып, жан жарасы салынбасын деген көкейге үн келді. Биік бағана көрінді. Жоғарыдан төмен қарай шеңберлер көп болды. Ол шеңбер кемпір қосақ сияқты әртүрлі түсте түрленіп тұрды. Сағым сияқты болды. Ортасы түссіз қатты зат болды. Жоғарыдан бір зат әр шеңберге доп сияқты секіріп, келесі шеңберлерге түсіп жатты. Келесі көріністе бір аңшыны көрсетті, аттың үстінде қалғып келеді. Алдында үлкен тарлан қасқырды өңгеріп алыпты. Қасқырдың құйрығы ұзын, 1 метрден асады. Келесі көріністе биік атқа мінген жауынгер көрінді, аттың құйрығын жалын сәндеп қырқып қойыпты. Әлгі жауынгердің қолында темір жіңішке ұзын тулы болды. Бұтына шалбар емес, камаш сияқты жабысқан киім киіп алыпты. Бұрынғы кездегі Рим империясының әскер басшысы екен. Таң зікірі Қожахмет Ясауи. Түлкібаста ескі кітапханалар жасырын тұр. Терең ілім жолы әлдеқайда бұрын ашылған. Бәрі де екі қол ісімен келмек. Бабаларын ардақтамай үлкен игі істің мирасына жалғанбас. Кәпірлердің тақтары дүрілдей түсер. Ілім мен білім ортасын иман өшейді. Сыртын боя бермей, ішінді нұрға боя. Хаққа шынайы нұқ пайғамбардың ұрпақтары жалғанар. Олар Ыбрайым пайғамбардың достары. Таңызда кірі қайназар ата. Туылған күн тойлау қазақта болмаған. Тойлаған жағдайда өз сынағымен болар. Титаник кемесі ел билікке қарап тұрды. Істеген істері өздеріне қайтар деген үн келді. Ақпарат кеңістігінің ауқымы ұлғайды. Қол еңбегінде жасап отыру керек екенбіз тұрақты түрде. Ежелгі кез екен, онда адамдардың бастары шарланып жүрді. Ай көрінді. Айдың қасында Әбу Бәкір, Ибн Сина аталар болды. Азғантай адам, шөп үстінде ақ жүннен киіз үйлер айналасында қураған шөптерді төсеп, жайып, жұмсақ етіп жатты. Сол аз ғана адам, түнде жұлдыздармен жұлдыз қарап, ашық санайтын көретін адамдар екен. Бөріктің ішіне киетін жұқа қазақтың көк өрнегі бар тақия киген ұзын созылып жатқан қария көрінді. Оны әдейлеп қазіргі түріктер ұстап отырды. Онда түрік әйелдер көрінді жүрген. Қарияның қасиеті болған соң, еттен сүйегі қалғанша төсекте біраз ұстап, өздерінің елдеріне қасиеті дару үшін біраз ұстаған екен. Алпамыз алмаз деген үн келді. Алмаз деп аталып кеткен екен ол адам кезінде. Сол түріктердің ғимараты екен, ауласының ортасында ұзын өткізілген арық, ағып, онда өзгеше су толқын үстінде майда шашырап, үстінде су ағып жатты. Ол тірі су деп келді. Алмас деген кісі осымен байланысты деп келді. Жабайы бүдір, қисық, тоқыр, ағаш іспетті сияқты адамдар көрмейтін көздері шүбірекпен байланған бірнеше адамдар отқа жағылып, жағылатын болып тұрған екен.
Асагам кур эрекше мээримди Алланын аты менен баштаймын. Орда Кыргызбай ата келип таяк менен ордан аластады, каралык сылып түшүрдү. Казак даласы үлкен байлыкка тунуптур. Аттең, сол тунган байлыктын азырча кадыр-касиетин сол казактардын өзү түшүнбөй жатыр. Алланын байлыгы жылда желмен ушуп кетип жатыр. Аталы жолдуктардын арасынан осу олкылыкты жоюга таңдалган эмчи тәуптер чыгады. Кудуреттин өзү алардын жүрөк көзүн ашады. Солардын баштамасы менен шөптөрдүн касиети үстү-үстүнө ашылады. Шөп тилин табигатпен сырласатын адамдардын көмөгү менен дарылык шөптөрдү өндүрүп, өңдөп чыгаратын заводдор салынады. Чет элден дары алуу токтотулады. Жана эле сол эмдик чөп дарылар тек гана дуга менен колдонушка енеди. Эң бир дабасы жок спид менен обур ауруна эм табылады. Химиялык коспалар кошулмайт, экинчи башка бир агзага зыян тийгизе алмайт. Ота жасау азаят, шөп менен эмдөө адиси касиетти адамдарга тылсымдан түшүндүрүлөт. Дарылык чөптөрдүн баасы да арзан, кол жетимдүү болмок. Бүкүл дүйнө жүзү бул дарылык чөптөргө сураныч жасайды, өткөн дугасы бар. Казак халкы жарылкан калтыр. Тек соған адамдардың өз саны ал түрде дайын болу керек, деп кетті Кыргызбай емшата. Бірінші көрген көріністе қар көшкінің көрсетіп атыр. Осындай көріністе малшыларға абай болу керек, және таулы аймақтарда. Екінші көрген көріністе Қарағанды қаласы шахтыны көрсетеді. Шахтыда су көтеріліп атқанын көрсетті осындай көріністе. Үшінші көрген көріністе Жезқазған қаласы шахта бұрғылайтын көлікті көрсетіп атыр. Содан ақау келді ме, сілкініс болды осында көріністе. Абай адам шығынында болуы мүмкін. Содан кейін көрсеткені Алматыда тау басында шаңғышылар көрсетеді. Солардан сынақтары бар. Бір-бірін соғып, жаңа мерзіккендері болды осында көріністе. Рахман Рахим, таңғы зікірдегі ақпараттар. Үш қазақи киінген күнде қыздар көрінді. Ақтан олақ дерді қазақи киімен сыпыра сылынар деген өңкелді. Үш пирамидаға ұқсас тау көрінді. Шалшық су бұлақ болып ағылар. Астанадағы сәулені көрсетті, қырнан тұрды. Төбесінде шамның шынысы киіліп тұрды. Келесі көріністе. Тастардың арасында бір адам бүкшеңдеп бір нәрсе жасап жүрді. Үлкен бір хайуанның көлеңкесі жақындап келеді. Үлкен қара қоңыз екен. Адам қоңыздың қасында құмырсқадай болып көрінді. Келесі көріністе тақуа айылдың қасында аппақ теңізшінің киімін киген 10 жасар ұл бала көрінді. Ана әйелдің білегін ашып, қан қысымын өлшеп жатқан көрініс болды. Келесі көріністе жартастың бер жағынан бір кәрі әйелдің қолдары көрінеді, ілініп әзер тұр, құлағалы. Қолдары кәрі саусақтарындағы тырнақтар ұзын боялған екен. Әйелдің бет жүзін тез көрсетіп өтті, көздері жасыл көк. Шарасынан чыгып үрөйленип турду. Ашан зыкыры акпурата оңтүстүк Америкага ашарчылык келер. Өз араларында иштик майдандары болар, урлуктары көбөйөр. Азия элдерин әлемдик куткаратын тек гана аталы жол менен гана казактын бийлик басы Кудайдын хикметти вахисы кутту казак элинде конганын билсе өзгерчөлүк түшөр. Бауыржан атанын белгиси менен колдоо түшөр. Таңызы күрі, төле би ата, ел іргесі бұзылмасын десеңдер, хақ жолына бет бұрыңдар. Құмды шөлдің де қасиеті бар екен, тұрғынын төзімділікке бейімдейді екен. Адамға жылан омыртқа тұсынан да оралады екен. Қылмақ балалары қазақта тәрбиеленсе де нәсіліне тартып тұрар. Сарбай би ата қолдауын салды. Жарылқа менің елімді жарылқа. Бүкіл әлемде жүрегі ақтарға қолдауыңды сала көр. Жаным пида деген пенделер бар. Пендешіліктен асып кісілікке жетуді
армандагандар бар. Жанын шүбүрөккө тийип, энди мен не істесем жақсы болады дегендер бар. Елде жақсы көп. Сондықтан да жер төңкерілмей тұр. Жақсылық пен жирана жарылмай тұр. Ал енді жүректеріңді шошытып, жер қозғалғанда не болғандарыңды да білмей қалдыңдар. Бұл да болса Құдайдың жарқыраған күніңнің сұрауы бар. Сен оған жарық қосалдың ба, ақ қуат қосалдың ба деген сұрауы. Жамандар жерді былғаған ұмытып кетіп, ертең тағы сол нәпсінің жолында жерді былғап жатыр. Екі нәпсіні тыйған кезде жарық күн келеді, алтын ғасыр келеді, жарқырайды. Сол жақсылықтан құр қалмауға тырысыңдар. Көк табиғат әлемі көрінді, яғни көк табиғат әйелдер көрінді. Үнке жасыл түсті киімде болды. Жеді лопатка мен аударылғандай боп көрінді. Қасында иелік, жабайы мысық тұқымдастар, ол жануарлар тұрақты жерін аударып жатты. Қызыл ат, қызыл мүйізді сиырға айланып, күйіс тартып жатты. Артынан үлкен ірімал жүріп өтті. Судың жағасында көп қызыл малдар су ішуге келіп, су ішіп жатқан көрініс болды. Адам өзінің қампиған қарына қарап, ішіндегі қоңыр ала күшікті жіппен жүргізіп ойнап жатқан көрініс болды. Аспанның төмендегі бұлттар жылжып, олармен бірге шегіртке бейнесінде әйел көрінді жүрген. Ескі қоңыр есіктің артында қоңыр түсті, үсті жүн-жүн адам сияқты көрінді. Ол қарадан қоңыр түске олар айланған екен. Интернет жүйесінде шетелдік әйел аттармен шұғылданып жатты. Ол әйел аттарды есектермен қосып, сосын аттардың тұқымдары майдаланып кетті. Кейін ол әйел төбеден төменге баспен құлап түсті. Қазағым құр ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға Сырым батыр келді, найзасымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Жаратқаның жомарттығын көп көрдім. Суырып салар ақындығым, кесіп түсер шешендігім бар. Түрмен көз сүйсінер нар тұлғам бар. Жау қайдасын деп жауар бұлттайтын өрген батырлығым бар. Осының бәрі бір жеке үшін аз нәрсе емес еді. Дәреже деген бір сөз бар. Оған әркімде құмарақ. Сол дәреже адамға өз өзіне келмейді. Сенің алдыңнан шыққан сөзіңмен, қол екістеген амалыңмен, жасаған қайырыңмен келер. Қысылтаян шақта жасаған мәрттігіңмен келер. Қысқасы, сен оны арам пиғылмен сатып ала алмайсың. Қара күшпен қорқытып ие болмайсың. Бұл сол түрлі жақсылықтардың жиналған көмбесі іспеттес. Әр жасаған жақсы істерің сені сүт бетінде қаймаққа айналдырады. Адам оны өзге білмей қалады. Және де оны бір адам ғана емес, сенің бүкіл айналаң қалыптастырады. Қай жерде, қай ортада болсаң да, дәрежең не өсіресің, болмаса өз қолыңмен өшіресің. Қазіргі қым қуат мына заманда да, дәрежең тек өз қолыңда, деп кетті Сырым батыр. Алған Сарқытжан Әділхан қыз. Altyazı M.K.
Thank you.